Меня зовут Садвакасов Нурсултан. Я являюсь руководителем отдела маркетинга журнала National Geographic Kazakhstan. Также в данный момент наша редакция выполняет научно-экологическую экспедицию по реке Урал. Целью нашей научно-экологической экспедиции является проведение анализов воды, воздуха, а также почвы. Вместе с тем наша команда проводит фотосъемку. При подготовке к данной экспедиции нами выбраны были несколько кандидатур фотографов. Значит, коллегиальным решением нашей редакции были приглашены фотографы из Таиланда, с Китая, с России. В частности, Сасин Тепчай является фотографом, который специализируется на съемках природы и пейзажей. Сергей Сави и Александр Перевезов, которые являются анималистами и снимают животных и птиц, а также третья группа фотографов была привлечена с Китая, которые являются документалистами и высокими профессионалами своего дела. Осыдан 3 жыл бұрын National Geographic тұсаукесер үлкен рәсіміне бізді шақырып, мені сол кезде келгем, өйткені сол Алтай этнофото қоғамының төрағасы мен. Сол себепті олар шақырып 2016 жыл келгем тұсаукесерге. Одан кейінгі және де үлкен ірі жобаларда National Geographic бізбен жақсы сәйкесіп, біз де өте жақсы қолдау көрсеттік. Бар өнерімізді National Geographicқа неге бермеске, ода өзіміздің қандастарымыздың істеп жатқан үлкен шаруасы, жалпы ел үшін, жалпы халық үшін үлкен игілікті істер. Бұның ар жағы анау Америка құрған үлкен журнал, халықара таниды бұны. Бұндай іске салысу біз үшін үлкен мақтан, үлкен абырой. Мен өзім бала кезімнен әдебиетке құмар болдым. Әдебиетті көп жақсы көрем, тарихи романдарды көп оқыдым, тарихты жақсы көрем, жағрапияны жақсы көретім. Сондықтан мен тарихи уақиғаларды көп оқыдым, көп көрдім. Ал енді мынау Атырау жайық жайлы тек қана біз көзімізбен көргеніміз жоқ. Тұңғыш рет қадам басуым менің. Анау тарихтарды оқылады, көптеген тарихи уақиғалар, қазақ тарихына қатысты уақиғалардың барлығында негізі, оның барлығын көргенде ол жайық, еділ жайық деген нәрседе мен жөніне алғанда сырлы, тамаша бір жер іспетті көрілетін көп армандадым мен. Жайықты бір көрсем деп армандадым. Міне, Құдайға шүкір, Аллаға шүкір, жайықтың жағасында сіздерменен, жігіттермен бірге түсірілім түсіріп жұмыс жасап жатырмыз. Қандай бақыт. Птицах мне понравилось наблюдать за ними, я научился определять голоса. И в студенческие годы много ездил уже по заповедникам, проводил учеты птиц. И когда закончил университет, я проработал год учителем, а потом через год я переехал на Кавказ, чтобы работать в Кавказском заповеднике орнитологом. И с тех пор вот уже больше 12 лет я там работаю. И работа в Кавказском заповеднике, она связана с постоянными выходами в полевые условия для учета птиц в горы. И не фотографировать там просто невозможно, потому что это одно из красивейших мест в мире. И я брал фотоаппарат, чтобы просто для себя запечатлеть эти моменты.
на память, как все мы сейчас на телефон делаем фотографии, просто чтобы потом сесть как-нибудь вечерком и вспомнить, как было красиво в горах. И постепенно это увлечение перерастало в нечто большее. Для меня это большая честь работать с профессионалами такого уровня. Я горжусь тем, что мне довелось поработать с командой National Geographic и благодарю их за такую уникальную возможность. Начали обследование от границы Западно-Казахстанской области и по правобережью, по левобережью двумя группами начали спускаться вниз до устьевой части Урала, где данная река соединяется с Каспийским морем. Река Урал, она является артерией жизни среди степей и пустынь Атырауской области. Если вы отъедете буквально 2-3 километра в сторону, вы окажетесь в пустыне, в степи, где практически нет жизни, нет птиц. Но как только вы окажетесь в пойме реки, в лесу, на берегу, на старицах, вы видите множество птиц, особенно сейчас, в сентябре, когда идет миграция, и множество птиц на пролете придерживаются именно русла реки, потому что это и направляющая с севера на юг, и это места для отдыха, это места для корма. И большинство птиц, пролетая от Атырауской области и вообще Западный Казахстан, они, конечно, придерживаются русла реки и скапливаются в устье. На данной территории 292 вида птиц, из которых 110 видов гнездится, 76 видов здесь зимует, остальные встречаются на пролете. Из 292 видов птиц, регистрируемых на территории Атырауской области, 36 видов занесены в Красную книгу. Регистрируется 47 видов млекопитающих, из которых занесено в Красную книгу 2 вида. Это перевязка и кожанок Бобринского. 270 видов растений описано в устьевой части реки Жайык. Из всех растений в Красную книгу занесено 4 вида. На реке Жайык и, будем говорить так, северо-восточной части Каспийского моря регистрируется 95 видов представителей ихтиофауны, 5 видов занесено в Красную книгу. Так что, как мы видим, что эта территория довольно-таки интересна и глобально значимая. Мне приходилось фотографировать в разных странах, и каждая местность по-своему красива. Я очень впечатлен живописной природой Атырауской области, завораживающими пейзажами, разнообразной флорой и фауной. Жайық жөнін айтқанда, біз жөнін алғанда жайық деген қияли ғажаптар, ертегілердегі сияқты елестейтін көз алдымызға. Бұл анау атамыз заман айтқан кезде жайықтың жағасында біздің ата-бабаларымыз үшін өмір сүрді. Талай ірі уақиғалардың куәсі мына жайық. Тіл жоқ, айтайын десе. Жайықтың жағасына мен келгеннен бері сол уақиғалардың барлығы оқыған романдарым болсын, тарихи уақиғалардың барлығы көз алдымда өтіп жатыр.
жалпы Қазақстан жері ойпатта орналасқаннан кейін көп өзендер, әсіресе ірі өзендері жақын, алыс жақын шетелдерден, яғни көршілерімізден ағып келеді, бастауын содан алады. Соған байланысты бізде көптеген өзен сулары, тұщы судың проблемасына қатысты көптеген мәселелер туындап отыр. Енді біз ойлаймыз, жалпы осы мәселелерді қазірден қолға алмасақ, арада 2 жыл өткеннен кейін кеш болатын деген ойымыз бар. Өйткені әлемде қазір жыл өткен сайын ауызсу тапшылығы, жалпы таза су тапшылығы туындап отырғаннан кейін осындай мәселелерді алдын ала қолға алуымыз керек, мемлекет болып, ел болып. Это комплексная научная и экологическая экспедиция для сбора материалов в связи с тем, что на реке Урал сейчас происходит экологическое бедствие. Она высыхает, и нерестилища гибнут, негде размножаться рыбе, людям негде брать воду для жизни, для полива полей, для питья. Это бросается просто в глаза. На каждом шагу защитные ограждения бетонные, и они гораздо выше, чем река. Ну и просто, когда плывешь по реке, видно множество кос, множество отмелей, видно, когда вода уходит, вы видите, как она отступает, уровень воды падает, и он каждую ступень оставляет след. И видно, что уровень воды упал на несколько метров. Жайық біз бала кезімізде бізге ертегі сияқты қияли өте әдемі, сондай халыққа нәр беріп жатқан үлкен ана өзен болған. Ал біз кеше келгеннен кейін шында таң қалдық. Өте азайып кетіпті өзен суы. Жайықтың жағасындағы орман тоғайды қорғайтын кісімен кездесіп, сол кісімен сәл сұхбаттасқанда ол кісі жылады. 40 жыл бойы жайықта болған едім. Жайықпен бірге жасасқан едік. Әсіресе осы соңғы 3 жылда жайық өзгерді. Жайық жағадағы халыққа мұң әкелді. Тағдырына жұмбақ қойды. Бір түрлі сұрақ белгі бар. Бұның суы қайда, неге тартылады? Халық бұдан кейін қалай тірлік жасау керек? Бізге мақтан болған жайық, қазір біз мақтан алмайтын болдық деген сияқты сөздерін айтып, ол кісі өте мұңды сөздерін білдірді. Әлгі экспедиция кетіп бара жатыр қайықпен осы. Мына Орал жақтан. Оралдан ба? Төмен қарай? Мына қарай кетіп жатқанда баламды мінгізіп жүрдім талай. Қалаға? Қалаға барып қайт деп баламды мінгізіп жіберем. Соны ақ үйге дейін барып келеді ғой олар. Жүрегіміз ауырады. Мынадан бар ғой. Жүрегім ауырады. Мен мысалы қазір жүзеймін де анаған барам, ана жағына жаяу өтіп кетемін арғы өткен мысалы. Бұрын өте алмайсың. Атырау облысына Батыс Қазақстан облысымен шектесетін Индер ауданынан бері елді мекендерді аралағанымызда байқағанымыз, бұрынғы кезінде балық шаруашылығында, балық зауыттарында балықшы болып жұмыс істеген адамдардың бұрынғы естеліктер мен қазіргі естеліктерін алып қарасаңыз, жер мен көктей екені көзіміз жетті. Бұрын деген 1 тоннаға дейін, салмағы 1 тоннаға дейін жететін қызыл балықтар, бекірелер ұстайтын болса, қазір бекіре тұрмақ, қара жайықта қара балықтың өзі тапшы болып отқан жайы бар. Бұл бір шетінен халықтың әлеуметтік экономикалық жағдайының төмендеуіне әсер етеді. Екінші жағынан кезінде осы өзен бойында ауыл шаруашылығы саласымен тікелей, мал шаруашылығымен тікелей жұмыс істеп, солмен тікелей байланысы бар
елді мекендердің халқы су тапшылығына байланысты мал санын қысқартуға, ірі қара ұсақ малдардың санын қысқартуға мәжбүр. Өйткені бұрынғыдай жайқалған шөп, көл көсір болып жатқан көл жоқ. Соның салдарынан мал шаруашылығына да әсер етіп жатыр. Одан бөлек айналада өзен бұрынғы қарт жайықтың болсын, қазіргі жайықтың болсын, кеуіп қалған жерлерінде өсіп тұрған ағаштар, бұталар бәрі қазір қурап, жан-жақтың бәрін бір құлазған, қураған дүниеге айналдырып отыр. Ол да біздің экспедициямызда нақты көзімізге көрінген, өзіміз естіген мәліметтерді толықтырып отыр. Хочу отметить, что на протяжении нашего маршрута мы видим глобальные проблемы, которые встречаются по нашему маршруту, в том числе это заливание русла, сухостои по всему маршруту, также катастрофический уровень падения реки Урал. Вместе с тем хочу отметить, что данный регион разнообразен и флорой, и фауной, и очень много моментов, очень много шикарных пейзажей, ландшафтов, которые запечатляют наши фотографы для проведения фотовыставки в городе Атырау и подготовки статьи в журнал National Geographic Kazakhstan. Халықтарды ұнап жатыр, қаншалаған адамдар мен кезіктік, қаншалаған адамдар біздің алдымыздан шығып қарсы алып жатыр. Анау байырғы өзіміздің салт-дәстүрімізді дәстүрімізді ұмытпаған, қонақжай халық екенімізді түсініп жатыр ғой. Өкінішке орай, жайықтың арнасының тараюы, суының азаюы сәл өкінішті жағдай болған. Енді бұны көз алда халықаралық мәселе болар бұл. Ол енді жақын шешім табады деп ойлаймын. Жалпы жайыққа келген өте қуаныштамын, мен бақытты сезінемін. Енді осыдан елге барғаннан кейін қуана мақтан айтып баратын болам. Жайықтың жағасында бүйтіп жаттық, біздің азаматтармен кезіктік, жігіттермен бірге болдық деп тамаша әңгімелерді жеткізетін болам.